Халықаралық қарттар күніне орай елордада қарияларға құрмет көрсетілді. Қалалық мәдениет басқармасымен Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармония ұжымы бірлесе ұйымдастырған көңілді кеште елге белгілі өнер жұлдыздары ән айтып, көшілер күйден шашу шашты. Қазақ қашанда үлкенге құрмет кішіге ізет көрсеткен халық. Бүгінгі мерекелік кеште соның айғағы. Шараның негізгі мақсаты да қариялардың ерен еңбегін дәріптеп, оларға деген ыстық ықылас пен ілтипатты көрсету. Ақындарымыз айтады ғой, дүниеге келер бір рет дария кеуде таумысын, құрыштан құйған құдірет, қарттарыма аман саумысын деп, бұл мына біздің үлкендерімізге, қарты бар үй қазына дейді атам қазақ, сол қарттарымызға деген құрмет, үлкендерге деген ізет. Мерекелік кеш көптің көңілінен шықты. Оны концертке келген көрерменнің жүзіндегі қуаныштан байқауға болады. Қалай болып жатыр концерт? Бүгінгі концерт өте жақсы өтіп жатыр. Ризамыз, қарттар күніне арналған концерт. Бізге осындай үлкен концерт қойып, өз өнерлерін көрсетіп жатқан әншілерімізге алғысымыз шексіз. Қарты бар үйдің қазынасы бар, олар қашанда құрметке лайық. Сондықтан бұл күнді тек қарттардың мерекесі деп түсінуге болмайды. Керісінше ұлттық ұстанымға сай тәрбиелік мәні бар мерекеге айналдыру керек дейді өнер жұлдыздары. Бұл біздің ұлттық ұстанымымызға сай келетін мереке деп санаймын. Себебі қарттарға деген құрмет, сыйластық, ізеттілікті көрсете білу күні болу керек. Менің ойымша. Мерекелік шарада елге танымал эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Шалқыма халық би ансамблі және филармонияның жеке орындаушылары қазақ халық композиторларының шығармаларын орындады. Зұлқарна Ермұратлы, Сәкен Пионер, Жібек жолы.